Наурызбай ауданында тағы бір жаңа балабақша ашылды. Мектепке дейінгі мекеме 50 бөбекке шақталған. Бүгін әлеуметтік нысан алғашқы 10 бүлдіршінді қабылдады. Жалпы алып шақарға кейін қосылған ауданда балабақша түйткілі қалай шешіліп жатыр. Әртесім Арнат Дүйсенің бейне баяны. Елу орынға арналған бөбекжай мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында бой көтерді. Бүгінгі таңда Наурызбай ауданында жалпы саны 85 балабақша болса, оның үшеуі ғана мемлекеттік. Мектепке дейінгі мекемелердің шапшаң бой көтеруі бизнеспен әріптестік аясында мүмкін болып отыр, дейді жергілікті билік өкілдері. Нәтижеде 328 миллион теңге инвестиция салынып, 600 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Осы жаңа балабақша заманауи 100 миллионнан астам инвестиция жеке кәсіпкердің қаржысына салынған балабақша. Енді бастапқы таңда 50 бала қазір алынған, 10 жаңа тәрбиешілермен жұмыс орын қамтамасылып етіп отыр. Енді ауданымызда осы мен 86 балабақшада 4,5 мың бала жаңағы келіп жүр. Әкімдіктің мәліметінше ауданда кезекте тұрған бөбек жоқ. Осылайша билік басындағылар халықты орталыққа сабылтпай қажеттіліктерді өз ауданынан тауып беруге мүмкіндік жасап келеді. Бізге осы балабақша өте ұнап қалды, өйткені біздің ауданымыздан, үйіміздің жанынан ашылып жатыр. Өте бағасы да тиімді, өзі таза, қазір бәріміз көріп отырғандай, іші жайлы, таза, жылы, кең, жарық бөлмелері. Сондай дән ризамыз. Аталған ауданда жыл соңына дейін тағы бірнеше жаңа балабақша ашу жоспарланып отыр. Арнат Дүйсен, Нұржан Орызбеков, Алматы телеарнасы.